Балаларға базарлық балалар жылына орай солтүстік қазақстандық 40 бала Алматыға саяхат жасады. Ата-ана қамқорлығынсыз қалған жасөспірімдер 7 күндік сапар аясында Алатау баурайындағы шаһардың көрікті жерлерін аралап, мегаполистің тыныс тіршілігімен жақынырақ танысады. Қызықты сапарға оқуда озат, спортта жетістікке жеткен, өздерін жақсы қырынан көрсеткен жасөспірімдер аттанып отыр. Көбінің ару Алматыға алғашқы сапары. Айтуларынша, бұл күнді олар тағатсыздана күткен. Біздің Алматыға алғаш баруымыз тауға шығып, қаланы аралап, жаңа достармен танысқым келеді. Қуанышымда шек жоқ. 20 сағат жолды артқа тастап, алып шаһарға табан тіреген балғындарды ұйымдастырушылар құшақ жая қарсы алды. Саяхатты жеткіншектер президент саябағынан бастады. Естелікке суретке түсіп, паркті аралады. Олар қаланың сұлулығына тамсанып, тарихи ғимараттармен танысты. Алматы жақсы қала, әдемі, үлкен. Таулары үлкен, ұнайды. Бұдан бөлек балалар робототехника жасау орталығына да барды. Өздерінің ойында жүрген инженерлік жобаларын қағазға түсіріп, нобайын жасады. Алғаш рет қолға алынған жобаның мақсаты өскелең ұрпақтың бойына отансүйгіштік қасиеттерді сіңіру дейді ұйымдастырушылар. Барлық шығынды демеушілер көтерген. Дети это наше будущее. Балалар біздің болашағымыз. Сондықтан шамамыз келгенше бар құндылықтарымызды бойына дарытып, патриоттық тәрбие беруге атсалыссақ дейміз. Өз-өзіне сенген бала ертең Қазақстанның дамуына өлшеусіз үлес қосарына сенім мол. Балалар бұдан өзге теледидардан көрген метро бекеттерін тамашалап, вагондармен бірнеше станцияны аралады. Жеткіншектер шаһарды әлі 5 күн аялдайды. Алда қызықты бағдарламалар күтіп тұр. Шарын Көлсай ұлттық парктеріне саяхаттап, елге белгілі тұлғалармен кездеспек. Балалардың риясыз қуанышына куә болған қор басшылығы мұндай ізгі істі жалғастырмақ ниетте. Қуан Нұрақын, Ержан Жаңбырбай, Ерболат Әлібек, Қазақстан ұлттық телеарнасы.